Қостанай облысында биыл картоп егістігінің аумағы 2,5 есеге азайды. Былтыр 10,000 гектардан астам алқапқа картоп егілсе, биыл 3,800 гектар. Шағын шаруашылықтар картоп отырғызудан бас тартты. Өйткені былтыр елімізде бұл өнім артығымен өндіріліп, бағасы арзандап, пайдаға кенелмей шығынға батқан. Енді қыста картопқа тапшылық туындап, құны тағы да 400 теңгеге шарықтамасына еш кепілдік жоқ. Бағаның құбылуына елдегі инфляциямен қоса көкөніс өсірудің мемлекеттік реттеу механизмінің жоқтығы да әсер етіп тұр дейді бағбандар. 2021 жылы пияз тұтынушылар сұранысынан тым артық жиналды. Сол жылы шаруалар өнімін арзанға берген, немесе өткіз алмаған. Осыған орай 2022 жылдың көктемінде көбісі жуа егуден бас тартты. Есесіне биыл қыста пияздың бағасы 2 есе шарықтады. Көкөніс егуді мемлекет реттеп, жоспар бекітпенше нарықта баға тұрақсыздығы сақталады дейді тәжірибелі мамандар. В Европе вообще заведено как? Государство заказывает определенный объем. Европа елдерінде мемлекет шаруаларға көкөніс егудің жоспарын бекітіп береді, әрі сол тапсырысты сатуға көмектеседі. Мұндай реттеу механизмі елімізде жоқ, жақын арада бола да қоймас. Былтыр жуа егістігінің азайып кеткенін білгенде картоптың орнына 3-4 тоннасын егередік, бірақ ақпараттық байланыстың болмауына орай хабарсыз қалдық. Мұның бәрі көкөніс нарығын реттелмеген жабайы күйге түсірді.